Саламатсыздар ма? Сіздермен бірге Исагалиева Манчу. Мен сіздерге Бепи компаниясының 10 минуттық презентациясын таныстырып өтейін. Бепи компаниясы Америка Құрама Штатында ашылды, ғаламтор арқылы 200 елмен бірден ашылды. Арнайы ашылымы 15 қаңтар 2017 жыл. Бепи компаниясының президенті Эрик Капрарис дүние жүзі бойынша 50 үздік тренерлер қатарында. Өзінің қайырымдылық қоры бар, өз күшімен көтерілген мультимиллионер. Бүгінгі күнде Бепи компаниясының жобасы көп табыс көзін береді. Алғашқы күннен жаңадан тіркелген серіктестер басқа компанияға қарағанда 15 есе көп табыс табады. Көшбасшылар басқа компанияға қарағанда 5 есе көп табыс табады. Автобонусты алу басқа компанияға қарағанда 20 есе жеңіл. Бепи компаниясы табысты сауда айналымына қарай төлейді. Ол CV-мен есептеледі. Бір CV 1 доллар болып саналады. Компанияда үш түрлі старттық пакеттер бар. Бірінші пакет Simple Pack деп аталады. 10 капсуланы тапсырыс берген кезде 25 долларға сатып аласыз. Жеткізу 8 доллар, бэк-офисқа 20 доллар төлейсіз. Барлығы 53 доллар болып саналады. Екінші пакет Single Pack деп аталады. 30 капсулаға тапсырыс беру үшін 50 доллар төлейсіз. Жеткізу 8 доллар, бэк-офис 20 доллар. Барлығы 78 доллар. Номер үшінші пакет Leader Pack деп аталады. 70 капсулаға тапсырыс беру үшін 90 долларға тапсырыс бересіз. Жеткізу 13 доллар, бэк-офис 20 доллар. Бэк-офис бір рет қана төленеді. Барлығы 123 доллар болып саналады. Бірінші пакетте компания 25 CV береді, екінші пакетте 50 CV береді, бинарлы бонустан табыс табуға мүмкіндігіңіз болады. Үшінші пакетте 75 CV береді, себебі компания сізге көбірек өнім беріп тұр. Автобонусқа қатысуға мүмкіндігіңіз бар, әрі бинарлы бонустан табыс көзін табуға мүмкіндігіңіз бар. Компанияның өнімі Елеп 8 деп аталады, күні бойы күш қуат береді, кез келген адамның өміріне қажет. Керемет эликсир күш қуат беріп, денсаулықты жақсартады. Елеп 8 басқа да көптеген дәрумендерді алмастырады. Өте үнемді әрі ыңғайлы. Елеп 8 құрамы үш түрлі компоненттен тұрады. Адаптоген қоспасы, табиғи күш қуат беретін қоспа, табиғи көкөніс, жеміс жидектер қоспасы. Елеп 8 ең күшті 20 түрлі табиғи сығындылар мен дәрумендер қоспалары: саңырауқұлақтар, кордицеп, ганодерма, реши, радиола, шитака, бакопа, манери, дәрумендер және тағы басқалары. Елеп 8 құрамы бір-бірінің әсерін толықтырады. Ағза үйреншікті болмайды. Компанияда 8 түрлі табыс көзі бар. Әлемдік сауда айналымының 60% серіктерге төленіп отырады. Бірінші табыс көзі жылдам бонус старты. Сатып алушының немесе серіктестердің бірінші тапсырысынан 50% аласыз. Мысалға, сіз Айбарды шақырдыңыз. Бірінші пакетке тапсырыс берді, сіздің табысыңыз 12,5 доллар. Айжан екінші пакетке тапсырыс берді, сіздің табысыңыз 25 доллар. Айнұр үшінші пакетке тапсырыс берді, сіздің табысыңыз 37,5 доллар. Бірден түскен ақшаңызды шығарып ала аласыз. Екінші бинарлы бонус, бинар деген ол би 2 деген. Кіші жақ CV балының 20% төленіп отырады әр апта сайын. Мысалға, сіз келдіңіз, сол жағыңызға, оң жағыңызға серіктес шақырдыңыз. Әр серіктестің шақырған адамдары бірінің ізінен бірі тіркеліп, тізбектеліп отырады. Кіші жақ балынан сізге табыс көзі төленіп отырады. Мына жерде 25 мың CV үлкен жақ болып саналады, 20 мың CV кіші жақ болып саналады. 20 мың CV-дің 20%-ын көбейткен кезде 4000 доллар сіздің бір аптадағы табысыңыз болып есептеледі. Сауда айналымының барлық балдары қосылып отырады. Бал күймейді, келесі аптаға көшіріледі. Әрі бинардағы түскен балдар шексіз. Компанияда митинг бонус, спонсорлық бонус бар. 20% жеке өзін шақырған серіктестердің айлығынан алып отырасыз әр апта сайын. Сіз Айбар, Айжан, Алина, Айнұр, Анарды шақырдыңыз. Олардың тапқан табыстарының бәрі қосылып, 20% 1210 доллар сізге төленеді. Қанша адам шақырасыз, шектеу жоқ. 50 адам шақырасыз ба, 100 адам шақырасыз ба, өз еркіңіз. Келесі бонус кейінгі кезең бонусы деп аталады. Silver статусынан жоғары екінші, үшінші, төртінші қатардағы серіктестердің бинардан алған айлығынан 10% төленеді әр апта сайын. Сіз Айбар, Айжан, Алина, Айнұр, Анарды шақырдыңыз делік. Олардың шақырған серіктестері сізге екінші кезең болып саналады. Екінші кезеңдегі серіктестердің шақырған серіктестері үшінші, төртінші кезең болып саналады. Екінші кезеңде кіші жағыңызда Silver статусын жабу үшін 1000 балл болу керек. Сол кезде екінші кезеңдегі серіктестердің алған айлығынан, мысалға, мына жерде 20 мың доллар болып тұрса, сол 20 мың доллардың 10%-ы 2000 доллар сізге төленеді. Үшінші кезеңде Gold статусын жабу үшін кіші жағыңызда 2500 балл бір аптаның ішінде болу керек. Сол кезде екінші кезеңдегі, үшінші кезеңдегі барлық серіктестердің айлықтары қосылып, 50 мың доллардың 10%-ы 5000 доллар сіздің табысыңыз болып саналады. Төртінші кезеңде платин статусы, ол 5000 балл кіші жағыңызда болу керек. Сол кезде екінші кезеңде, үшінші кезең, төртінші кезеңдегі бүкіл серіктестердің айлықтарының бәрі қосылып, 10%-ы 9000 доллар сізге төленеді. Ең жоғарғы бонус Diamond квалификациясы, бриллиант статусы болып саналады. Оны орындаған серіктестерге дүниежүзілік сауда айналымының 2% төленеді. Сауда айналымы, мысалға, 1 миллион себей болса, 2%-ы 20 мың доллар. Әрі қарай ақша компанияда қанша бриллиант статусы бар, солардың арасында бөлініп отырады. Қазіргі таңда компанияда 6 бриллиант статусы бар. Автобонус әр ай сайын төленеді. Сіз келдіңіз. Номер үшінші пакет 123 долларға тапсырыс бердіңіз. Төрт жеке серіктес шақырасыз. Олар да номер үшінші пакетке 123 долларға тапсырыс береді. Олар да төрт жеке серіктестерін шақырып, номер үшінші пакет 123 долларға тапсырыс береді. Барлығы 1890 сауда айналымын компанияға бір айдың ішінде берген кезде, компания 500 долларды сізге сыйақы ретінде автобонус төлейді. Бепикпен бірге старттық пакетті сатып алмай табыс табыңыз. Үлкен бизнесті тегін бастау мүмкіндігіңіз, тегін тіркеліңіз, танысыңызға айтыңыз. Төрт серіктестен 50% табыс тауып, тапқан 123 долларға тапсырыс беріңіз. Үлкен бизнесті бастаңыз. Не істеу керек? Шешім қабылдаңыз, менімен хабарласыңыз, өзіңізге тапсырыс беріңіз, менің берген жоспарларымды орындаңыз, табысты табуды бастаңыз. Мына жерде сіз менің алғашқы 2 айдағы табысымды көріп отырсыз, одан кейін менің 4 айдың ішіндегі тапқан табысымды көріп отырсыз. Менің командамда 12 серіктес автобонус орындады, 2 серіктес серебро статусын жапты. Сіздің қолыңыздан келеді, дәл қазір тіркеліңіз. Сіздермен бірге Исагалиева Мәншүк.